Сириядан суыт хабар келді. Онда мемлекеттік әскерге тиесілі ұшақ құлаған. Айтып келмейтін апат 27 адамның өмірін қиды. Елдің солтүстік батысында болған оқиғадан тағы ондаған адам жарақат алды. Жойғыш ұшақ Эриха қаласындағы базардың маңында құлапты. Аталмыш шаһар бірнеше айдан бері елдегі лаңкестік топтардың бақылауындағы Идлиб провинциясына жақын орналасқан, айта кетейік. Базарда адам қарасы көп болатын. Әркім өзінің сауда орнына келіп, азына олақ ақша табайын деп келген еді. Мұндай боларын кім білген? Қирандылардың астында қаншама адам жатыр. Ұшақтың бортындағы ұшқышта, зымырандары да жарылып, жермен жексен болды. Сирияда 2011 жылдың наурызынан бері қарулы қақтығыс басылар емес. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтері бойынша одан 220 мыңнан астам адам көз жұмды. Елде түрлі қарулы топтар үкіметтік әскерге қарсы әрекет етіп жатыр. Олардың арасында ең белсенділері атышулы Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы мен Джабхат ан-Нусра.